Не проходит и месяца, чтобы в Казахстане не был зафиксирован тот или иной случай проявления сепаратизма, либо шовинизма. Выявляются часто, к сожалению, носители имперских взглядов, просоветских, пророссийских. Я не знаю, как относиться к этим людям. В принципе, если опираться на нормы демократии, каждый, может быть, имеет право на собственные пристрастия, вкусы, включая политические, но когда речь идет о деяниях, действиях, поступках, словах, которые так или иначе вызывают угрозу миру в Казахстане, угрозу отчуждения наших земель, захвата, агрессии со стороны других государств, это нельзя игнорировать. И перекладывание вот в этих случаях вины с больной головы на здоровую, ответственности, наведение вот тень на плетень, как часто у нас бывает и сегодня случилось. Лично я имел достаточно неприятный разговор, вот буквально недавно, только что вот я безответственно отношусь, вот освещая этих сепаратистов, последнего Громова, который все-таки не факт, что сепаратист, и это мне говорит должностное лицо. Ну как не факт, когда он в своем коротком этом видео сказал, что это Россия. Ну, впрочем, вы видели, нет нужды повторять. И даже если они в этом не видят сепаратизма, то в любом случае ношение военной формы в Казахстане запрещено. Это закон. Закон суров, но это закон. В нем черным по белому прописано. И мы видели, когда этот новый закон, его новая редакция была принята, казахская военная полиция рьяно и ретиво взялась исполнять этот закон. И рейды мы видели и в социальных сетях, и в СМИ, когда кого-то задерживали, налагали какие-то штрафы. Но это всегда были рабочие со строек, которые используют камуфлированную военную форму в качестве рабочих спецовок. Не знаю, донашивают ли они свое, в чем демобилизовались из армии или кого-то из родственников. Закон. Нельзя носить военную форму. И полиция, военная, и общая, в целом МВД должны этим заниматься, это их прямые функциональные обязанности. И поэтому, когда говорят, что это мы разжигаем, что это мы привлекаем внимание к этим сепаратистам, и тем самым это мы создаем межнациональную напряженность в Казахстане, это то же самое, как если бы обвинять в краже самого обокраденного, не того, кто обворовал, а выставлять потерпевшего виновным. Я не вижу разницы. Точно так же вот я увидел сегодня защитников этого Громова, которые говорят, а что такого? И вот я говорил о звонке мне поступившем. Но если все-таки искать виновных, настоящих виновных, а не назначать их из кого-нибудь там, из числа блогеров или журналистов, меня там в очередной раз привлечь к ответственности, все-таки виновными в проявлениях сепаратизма в той или иной точке Казахстана являются местные органы власти, правоохранительные, местная прокуратура, управление внутренней политики местных акиматов, которые, закрывая глаза на проявление сепаратизма у себя, шовинизма, имперскости, закрывая глаза на то, что на подотчетных им, веренных им территориях орудуют всевозможные военно-спортивные клубы, располагаются всякие пейнтбольные клубы, военно-патриотические клубы, многочисленные стрельбища, как вот в Алматы, в Айте стрельбище. Я советую, кстати, пользуясь случаем, сотрудникам Алматинского департамента КМБ проверить это стрельбище, потому что
Мы располагаем сведениями, что там проходит огневую подготовку лица, нелояльные Казахстану. Ну почему об этом знаем мы, обыватели, и почему этим не занимаются правоохранительные органы, прокуроры всевозможные, коих у нас много, полиция, коих у нас немало. Вот случаи разжигания межнациональной розни, в этом виноваты акиматы в первую очередь, прокуратура во вторую, которые это их прямые обязанности контролировать закон, следить за всевозможными общественными организациями, НПО, какими-то этнокультурными объединениями и прочими, включая и казаков. И когда вот они молчат, не замечают их, тем самым они им потакают, тем самым они поливают их, из-за чего потом сепаратизм вот в этих территориях имеет место быть, цветет пышным цветом. Поэтому случай в Кокшетау вчерашний с этим войсковым старшиной казачьего войска, дислоцированного в Кокшетау Громовым Иваном Ивановичем, ответственность на то, что он разгуливает по городу, и то, что это вызвало такой резонанс, а оказывается в городе Кокшетау это вызвало резонанс, и мне звонки были от лиц, обеспокоенных обострением, потенциально возможным обострением межнациональных отношений в Кокшетау. Ответственность лежит на местных, прежде всего, кокшетауских акимате, прокуратуре, полиции. Они, закрывая глаза, занимая вот позицию страуса, пряча головы в асфальт, в бетон, потом пожинают бурю, потом пожинают конфликты, что действительно усугубляет обстановку. Я бы этого не хотел. И вот если бы, допустим, прокуратура города Кокшетау, после того, как обновился закон о ношении военной формы, это было принято недавно, если бы прокуроры Кокшетау исполнили свои обязанности и посетили казачьи организации, штабы их в Кокшетау, и под роспись ознакомили бы этих казаков как группу риска, как лиц, склонных к ношению всевозможных фетишей военной формы, под роспись их начальства, глав, командиров, довели бы им до сознания, что вот принят закон, и он направлен против вас, потому что вы у нас любите вот ходить в формах, и, соответственно, вы будете привлекаться теперь к ответственности. Вот мы вас уведомляем, чтобы потом не было возмущения. Вот закон, пожалуйста, распишитесь. Если бы тогда прокуратура, акимат озаботились бы этим, то не было бы инцидента вчерашнего, переросшего в сегодняшний достаточно скандальный хайп, это, наверное, неуместное слово, но приобретший характер инцидента нездорового, было бы исключено, если бы прокуроры вовремя исполнили свои функции. А теперь они будут бегать все там, искать виновных из числа гражданских лиц. Ясное дело, что они себя винить не будут. Им легче назначить кого-нибудь из нас. Хотя это их упущение. Қазақ бауырларыма, ағайындарға бір ұсыныс бар еді. Жаңағы көп біздегі, соңғы қазақ Көкшетаудағы, оның алдындағы Рудныйдағы, оның алдындағы Қостанайда, оның алдында Өскеменде, оның алдында Қарағандыда, оның алдында Алматыда ай сайын біреу шығады, тыным жоқ, бізге маза жоқ.
жаңа Федоровтар бар, басқалары бар. Осының бәріне біз наразылық білдіріп, өзіміз бір маргиналды тобырға айналып кетпейік. Оларға жұдырық жұмсап, күш жұмсап қажет жоқ. Тек қана заңға сүйенуіміз керек. Жаңағы казакты көрдің ба, мысалы, әлде басқа бір шовинистік көзқарас, сепаратистік қадамдарды байқадың ба? Ерінбей, жалықпай, жаңағы бейнеге түсіріп, кешегі жігіт сияқты. Оны құзырлы органдарға апарып, тапсырып, жәбірленіп, шағымданып. Біз көптеген арыз беруіміз керек. Бір фактыға 100-200 арыз жазып отыратын болсақ, жан-жақтан. Оларға сол үшін сосын штраф салынатын болса, тоқтататын едік. Осы жол, өркениетті жол, қалай айтуға болады? Эффектті емес, бірақ эффективті түрде болатын еді. Наразылық білдіру қара күшпен емес, сауатты наразылық білдіруіміз керек. Өркениетті, шикі шала сауатты болмай, фактілермен, аргументтермен басып, заңға сүйеніп, заңымыз бар, полициямыз бар, құзырлы органдарымыз бар. Енді көбінесе олардың ішінде жетісіп тұрған шамалы, бірақ бар. Мемлекеттен қаражаттандырады, шендері бар, ақшаларын алады, солар айналсын. 45 жасында зейнетке шығады, істесін, міне. Оған шейін, әрине, біз қоғам болып, бұндай шыққан фактілерді көз жұмбай, әрине, көтеріп отырмыз керек. Бірақ, қайтадан айтам, өркениетті түрде тобырға айналмайық. Олар ертең, олардың пропагандасы жаңағы 180 градусқа айналдырып, өзімізге басады. Міне, заң бұзушылық бізден шығып жатыр деп, олардың пропаганда тәсілдері, құралдары көп бізден гөрі, олардың бақтары көп бізден гөрі. Ақпараттық соғыста біз жұқа жолмен жүруіміз керек. Сырымызды білдіртпей кейбір кезде, бір балағатты сөзге түспей, боғауыз сөз қолданбай. Енді өзімде де бар, кейбір кезде шыдамай айтып қоям, кешірерсіз. Бірақ жалпы көпшілік боп бір өркениетті түрде жұмысымызды жалғастыра берейік. Соңғы айтайын дегенім, біздің бір әріптесіміз бүгін түнде жолға шықпақшы, алыс сапарға, біздің осы жұмыстарымызбен. Соған қаражаттай көмек жіберсеңіз жақсы болады. Мен осы бейненің астында телефон саламын, соған Каспий тіркелген. Бізді қаражаттандырып отқан ешкім жоқ. Біз өзіміз, өз ақшамызға және сіз жіберген, осы бүкіл осы жердегі сым, розетка, шам, камера, ноутбук бәрі осы сіздің ақшаңызға алынған. Айбалта арнасы біздің демеушілеріміз, біздің көрермендер. Бізде басқа демеуші жоқ. Сол ағайын, амандықта жүздесейік, бір-бірімізге тиіспей, бір-бірімізге қолдау көрсетіп жүрейік, бір-бірімізді әшкерлемей, бір-бірімізді тіл тигізбей, бір-бірімізді қолдап, дұрыс болмаса да оныкі дұрыс деп құлап қалған қазақты көтеріп, жәрдемдесіп, сөйтіп жүрейікші, ағайын. Азақпыз өзіміз, жау көп. Өз арамызда ауызбіршілік болмаса, түтіп жейтіні бар сырттан. Түтіп жейтін түрі бар. Бүгіндікке реалі сондай. Сондықтан сақ болуымыз керек. Сақтықта қорлық жоқ деген қазақ бекер айтпаған.